қазақтың тарихымен, мәдениетімен, салтымен, санасымен, тұрмыс-тіршілігімен үйлеспейтін кез келген діни бағыттағы ағымдарды біз дәстүрлі емес діни ағым деп атауға толық негізіміз бар. Себебі бізді тарихымызды мойындамайтын, салтымызды мойындамайтын ондай ағымдардан болашақта жақсылық күтпеуіміз керек. Ең басты бірінші қаупы бұл сол шет елдерден басқарылуында біздің мемлекетіміздің ішкі тұрақтылығы, діни тұрақтылығы үшін бұл аса қауіпті екендігімізді ұмытпауымыз керек. Екіншіден бұл азаматтардың қаржы көздері жабық, қайдан қаржы келіп жатыр, қайда құйылып жатыр, не мақсатта құйылып жатыр, ол қаржыдан үлес алған азаматтардың жол шетелдерден келіп жатқан шығар мүмкін, еліміздің болашағына қауіптендіру мүмкіндігі жоғары. Сырттан келген діни ағымдардың тағы бір үшінші қаупі бұл өздерінің имамдары, өздерінің пірлері, өздерінің ұстаздарының ғана айтқаны дұрыс деп есептейді. Өкінішке орай біздің мынау исламның қара шаңырағы болып табылатын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жүйесін, оның ұстанымдарын, оның салт-дәстүрлік мектептерін мойындай бермейді. Бұл діни алауыздыққа алып келеді. Өкінішке орай осындай қайырымдылық мекемелері өздерін мүфтиятпен салыстырып, өздерін қайырымдылық мекемесі емес, бір медресе деңгейінде санайтын, медресе деңгейінде көрсетіп, халықты адастырып жатқан жағдайлары, фактілер кездеседі. Қайырымдылық мекемелер ешқашан медресе бола алмайды. Кез келген діни рухани білім беруді біздің еліміздің заңы бойынша республикалық діни бірлестіктердің мүмкіндігімен ғана жүзеге асыруымыз керек.